Студенттердің бір тойып тамақлануы, я болмаса үйленген болсаңыз, келіншегіңіздің жирік асын әперу қаншаға түседі? Олай болса, бүгін соны көріп шығамыз. Ол үшін дәлелдеп біз өзімізге ең жақын болған лаваш, яғни фастфуд орталығына бардық. Сағат түнгі 12 болуына қарамастан тек бір ғана жер сиыр 24 сағат қана ашады екен. Видеоны ақырынан дейін көреміз, бақылардың соңында айтып өтемін. Келе сала құр отырмайық деп өзімізге кола алып алдық. Көргеніңіздей орындығындай үлкен емес, бірақ тойып тамақланып кетуге болады ол жер. Бұл кола десе өзінің тамынан тастайды. Дұрыс, бұл жер үлкен болмауы мүмкін. Бір маған ұнаған тарапы әммен нәрсені көзіңізбен бақылап отырсаңыз болады. Анығын айтыңыз, сіз тап осы видеоны қарныңыз аш болып тұрған уақытта көрдіңіз ғой. Менің бір әдетім бар, еш нәрсені ашсыз жей алмаймын. Мен үшін бұл жері ең ашысы. Бұл видео алдыңнан шыққан болса, демек сен лайк басуың керек. Лайк басып кет. Видеода көріп тұрғаныңыздай бұл жерде өз-өзіне қызмет көрсету. Яғни сізге официант келмейді, өз затыңызды өзіңіз алып келесіз. Сізге тек даярлап береді. Бұл қай жер? Білгендер болса, комментарийға жазып кетіңіз. Көптен күтілген лаваштарымыз жетіп келді. Біргелікте жеп, дәміне бақа береміз. Үйленгендердің бір плюс тарифі қасыңызда тегін мобилограф болады. Бойдақлар, сол үшін тез үйленің. Көріп тұрғаныңыздай, лавашлардың көлемі жүдә үлкен. Бір адам тоятындай. Олай болса жеп, тоямызда, тоймаймызда көреміз. Олай болса пісімілі деп бастап жібердік. Бірден тістегеннен сезіліп тұрған дәм өзінің фирменный соусы. Һәм көшелерде толы. Бір адам негізі тояды. Ақырына дейін жеп көреміз шамамызда. Білесіздер, лаваштың екі түрі бар. Мал көші һәм тауық көші. Мен өзіме тауық көшін айттым, себебі тауық көшін қатты жақсы көремін. Арасында тығылып қалмайық деп колада ішіп тұрамыз. Айтпақшы, бұл Нокси Барма каналы. Қарағенше бірінші фудблог. Сол үшін подписаться болсын каналға һәм лайклеріңізді аямай. Мен лаваш жеп жарысатынлар бар ма? Мен өзімдікін тауысып, келіншегіме азғантай көмектесіп жібердім. Мен бұл жерге бірінші рет келдім. Қысқасы, бұл жердің лаваштарына гәп жоқ. Тойымның іші толы көш. Соңы төлейтұғын уақыт келді. Лаваштардың мазалығынан өзімізге тағы бір сабай айтып алдық. Лаваштарымыз дайын боламын ертең сағына күтіп отырмыз. Көріп тұрғансыз, ішінің атмосферасы ұсы. Тап қазір сенен ұсып шыққасап көздерің мөлдіреп аш болайып отырсаң ғой. Әне-міне демей алып кетуге айтқан лаваштарымыз тайын болды. Тайын лавашты алып алдық та қуанып үйге қарап тарттық. Айтпақшы, бұндай мобилографпен жүруғам аңсат емес. Бір кіргеншеңе екі рет кіргізеді. Видео сұқсамай қалса 10 ретте кіргізеді. Ойында қиямет түсіріп отпан деп ойлайтын шығар бұлар. Бір айтып өтетұғын зат, өткендегі қауынның суы деген видеодан кейін көпшілік магазин иелері қайдан алсақ болады деген сұраумен шығып жатыр. Бұл мегасладос. Бұл жерден тек қана қауынның суы емес, трендтегі Хабиб энергетиклері һәм Хабиб мохитоларын таусаңыз болады. Негіз бұл лаваш емес, колаға жерік па дедім. Біздердің бір тойып тамақлануымызға осыншама ақша кетті. Экранда көрсеңіз болады. Айтпақшы, бұл аз ба көп па төменге жазып кетің. Айтпақшы, шаңырақ бұл қос арыс дегенде сіз нені түсінесіз?